Осыдан 2 жыл бұрын қуаңшылықтан аман шыққан еліміз үшін астық мәселесі биыл өткір тұрған жоқ. Бұл туралы жаңа жан комбинаты жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры Қанат Тапаев сенім түрде мәлімдеді. Дерекке сенсек, республика бойынша биыл егістіктен 14 миллион тонна өнім алу жоспарда, ал астық қоры 7 миллион тоннаны құрап отыр. Облыстарға 2 миллион тонна астық бөлінбек. Демек, жаз бойғы аптап ыстықтың кесірін ел тұрғындары сезбей де қалуы мүмкін. В Казахстане таких больших проблем не будет. Мәселен, 2010 жылы қуаңшылық болғанда барлығы біреді. Басқа өңірлермен салыстырғанда Ақтөбеде нан ең төменгі бағамен сатылды. Жуырда ғана Қостанай облысы үкіметпен келісіп, меморандумға қол қойды. Бізде де бұл механизм осайда жүзеге асырылады. Нанның бағасы облысымызда 45 теңге болып қала береді. Салыстырғанда темекінің құны асатасы наннан асып түседі. Демек, мемлекет тарапынан бұл үлкен қолдау деп түсіну керек. Ал биыл 800 мың гектар алқапқа бидай еккен, Ақтөбеде алқаптың 30% күйіп кеткен. Соған қарамастан батыс аумақты ұн және ұн өнімдерімен қамтитын Жаңалжан комбинаты сыйымдылығы 150 тонна элеваторды бидайға толтырмақ. Оның үстіне комбинат басшысы Қанат Тапаевтың айтуынша сапасы жағынан дес бермейтін ұн өнімдерін экспортқа шығаруға мүмкіндік мол. Басқа шетелдерді былай қойғанда кедендік одақ аясында көршілес Ресейге өнім тасымалдау жиіледі. По хлебу у нас проблем не будет. Өзіміз 2 жыл қатарынан өзге шетелдерге Әзербайжан, Тәжікстан, Кавказ, Грузия елдеріне өнім тасымалдап келеміз. Биылда мемлекет экспортты жапқан жоқ. Тұрақты тасымалдаушылар үшін бұл жақсы табыс көзі. Естеріңізге сала кетсек, шілденің 26-сында ауыл шаруашылығы министрлігі Қазагро холдингі Астана, Алматы облыстары әкімдіктерімен меморандумға отырды. Келісімге сай бірінші сұрыпты ұн және осы ұн өнімдерінен жасалған нанның бағасы тұрақты болып қалады. Ал өз кезегінде Қазагро азық-түлік келісімшарт корпорациясы арқылы ұн шығаратын кәсіпорындарға 1,5 миллион тонна астық бөледі. Биыл елімізде астықтың тоннасы 28 мың деп бекітілді. Әлия Басқараева, Александр Людиновсков, Тәулік.